Ақтөбеде үлескерлер екі жылдан бері жақонстарына кіре алмай жүр. Өткен аты Дардай Алашорда деген тұрғыны кешенің құрылысы тоқтап қалған. Компания башылары болса, күнде ертеңмен шығарып салып шаршатты дейді ашынған үлескерлер. Ақшадан тарыққандығын кешенді салуға жауапты бизнесменде жасырып отырған жоқ. Ақтөбеде 2 жыл бұрын 15 қабатты бір үймен 9 қабатты қос үйден тұратын кешен салынып бітуі тиіс еді. Жарнамасы жер жарған Алашорда кешенінен баспаналуға 80-ге жуық отбасы ақшасын төліп қойған. 2020 жылы қоныс тойын тойлайсыңдар деген үлескерлер қолында келісім шарт та бар. Бірақ бір ғимарат жартылай тұрғызылып, одан кейін құрылыс жүрмей қалған. 2019-да ақшамызды сол үйге салдық. Жоспар бойынша 2020-ның екінші жылын алу керек. Ақшамыз жоқ, құрылыс материалымыз жоқ. Шамалы күттіріңіз деп уже қанша 2 жыл болды екеніміз. Келген сайын 2 айдан кейін беремін, 3 айдан кейін беремін дейді. Сонымен уже 1 жыл жарым уақыт өткізіп отырмыз ғой. Менен бұрын мысалы 18 жылдан бастап договорға отырған адамдар бар. Дейді бір 20-30% адамдар квартирада тұрып жатыр. Құрылыс компаниясының басшылары болса, ақшадан тарығып қалғандарын жасырмайды. Карантинде құрылыс тұралап, кейін материал қымбаттап кетті деп ақталады. Сондықтан кешендегі 15 қабатты ғимаратты толық көтермей, 9 қабатты қылып шектемекші. Үлескерлер баспанасы қалмай деп сендіреді ондағылар. Үлескерлер алдындағы міндетімізді толық орындаймыз. Сондықтан қаржылық мәселемізді қайта есептеп, қазір 3-ші секцияның жөндеу жұмыстарын істеп жатырмыз. Осы жазда қолданысқа береміз. Үлескерлер құрылыс компаниясы басшысының сөзіне сенуден қалған. Себебі кешендегі 3 үйдің тек біреуі ғана жартылай салынып тұр. Қалған екеуінің әлі іргетасы толық құйылмаған. Жаңалық Ақаш, Мейрамбек Симанов, КТК, Ақтөбеден.